Hayırlı kış, hürmetli görünmen, tikeli efirde el aldında bağdarlaması xabarımızdın bugünkü qonaqtarımen tanıs bolıñızdar. Batıs Kazakstan oblıstık jastarmen jumış jöndegi resurstık ortalığının başısı Ebraip Ansar İhsanulı. Oral qalasının akbarattık taldau jäne jastarmen jumış jöndegi resurstık ortalığının başısı Jusup Qalip Dulat Nurbergenulı. Hoş geldiñizder. Rahmet. 25-nji kazan elimiz üçin erekşe gün. Ертең республика күнін атап өтеміз. Осы ұлттық мейрам қарсаңында қандай үлкен шаралар өтті? Жастардың қатысуымен, жастардың ұйымдастыруымен әңгімеміздің ақысасын осыдан бастасақ. Енді қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Баршаңызды республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы енді біздерде республика күніне көптеген шаралар жоспарланды. Қыран елім Қазақстан атты жастар патриоттық форум өтті. Осы жақында ол жерде енді көптеген оқу орындарының жастары бар. Осы облысымыздың жастары, аудан жастары келіп қатысып, үлкен бір шара өткен болатын. Патриоттық шара өтті. Еліміздің ең басты мейрамы республика күні құтты болсын. Бұл қазақтың мемлекеттік дәстүрі қайта жаңғырған күн деп біздер айрықша шынымен тойлаймыз жастардың арасында. Енді қазіргі таңда республика күнінің қарсаңында осы бір ай бойы республика күні, республика дэй челленджі жастардың арасында кең таралуда. Ол әлеуметтік желілерде, жалпы оқу орындарында, мектеп оқушыларының арасында. Бұл жердегі мақсат осы республика күнінің жалпы жастардың арасындағы маңыздылығын түсіну, ұлттық рухты қояту мақсатында қазір еліміздің туларын тарату, жалпы брендтерін жастардың арасында насихаттау болып табылады. Сонымен қатар қазіргі таңда жастардың арасында сауалнамалар, әлеуметтік сауалнамалар жүргізіліп, қазір TikTok әлеуметтік желісі, Instagram әлеуметтік желісінде өздеріңіз байқасаңыздар, жалпы жастардың осы ұлттық мерекеге деген көзқарасы, жалпы елге, отанға деген сүйіспеншілігі байқалады. Бұл дегеніміз жалпы Қазақстан жаңа қазақстандық патриотизмнің дамып атқан деген сөзге келеді. Енді сонымен қатар жаңағы Қыран елім Қазақстан жаңа патриоттық форумы ол атамекен өнер ордасында өткен болатын. Оған енді мыңнан аса жас қатысты. Бұл жердегі басты мақсатымыз сол мың жас арқылы облысымыздағы 100 мыңнан астам жасқа үндеу жолдау керек болатынбыз. Бұл өзіміздің мақсатымызға, форумның мақсаты жүзеге асты деп ойлаймын. Себебі 7 жас шығып осы Батыс Қазақстан облысының жастарына жалпы спорт болсын, ғылым болсын, білім болсын, осы бағытта біздің жастарымыз алдыңғы қатарда жүру керек деген сияқты үндеулер жолдады. Жастарымыз қабыл алып, шынына керек республикалық деңгейде бұл форумның маңыздылығы жалпы жақсы өткендігі туралы баға берілген болатын. Бұл да біз үшін үлкен мақтаныш. Шынына керек жастарымыз бір арнаға тоғысып сол жерде жерлес ағамыз, атамыз Ескендір Асанғалиевтің атамекенін айтқан кезде шынына керек ұлттық рухтың оянғанын біз көрген болатынбыз. Енді сонымен қатар әрбір ауданда, мектептерде, оқу орындарында жаңағы жастар арасында іс-шаралар өте көп жүргізілуде. Оның бағыты енді спорт бағыты болсын, сонымен білім бағыты болсын, ғылым бағыты болсын, мәдениет болсын, барлығы да осы әлеуметтік желі арқылы жалпы жоғары деңгейде тойланып жатыр. Енді сонымен қатар мемлекет басшысы да өзінің бүгінгі құттықтау сөзінде де айтты, еңбек адамдарын ұлықтау керек біз. Біздер осы елдің жалпы егемендігіміздің дамуы осы еңбек адамдарының арқасында деп, сол бағытта біздер осы жалпы мекемедегі еңбек адамдарын марапаттау рәсімін жүргізген болатын. Біз басқарма атынан, жалпы жастар ресурстық орталықтарының атынан марапаттау жүргізген болатын. Біз олар да шынына керек осы мерекенің жаңағы қалай айтуға болады, мән маңызын түсініп жаңағыдай рахметтерін айтып жатыр. Бұл енді шаралар легі әрине өте көп.
жастардын белсенділігі өте жоғары. Кешегі форум барысында да марапатталған болатын әр саланың үздіктері. Иә, ол жерде де енді тәуелсіздік ұрпақтары дейтін грант облыс әкімдігі тарапынан тағайындалған гранттар берілді. Ол енді тоже 7 бағыт бойынша берілді. Ішінде жаңа білім бар. Сонымен қатар кеше мемлекет басшысы өзінің жолдауында креативті индустрияны дамыту керекпіз деген болатын. Сол бағытта осы қазіргі таңда облыс жастары веб сериалдар, YouTube контенттар жасап жатыр. Бұл республикада жалпы ТМД елдерінде де біздің балдардың еңбектерін көріп бағалап жатыр. Сол жігіттер өздері сол грант ұтып алды. Ол жерде 500 мың теңге грант құны. Жыл бойы емес, 6 ай бойы соны жүзеге асыру керек. Яғни жас балаларға жалпы сериалдың түрілуі, оның құрылымдары өте көп қой. Сценарий жазуы бар, актерлік шеберлік бар деген сияқты, режиссерлік бағыт бар деген сияқты, камераға түсіру деген соның барлығын үйретеді. Сонымен қатар енді қазіргі таңда жас проект жобасы жүріп жатыр. Бұл да енді республика күні аясында, бұл енді бірақ республикалық жоба болып табылады. Ол енді біздің облысымызға 8 грант тағайындалды, ұсынылды. Қазір 100-ден аса ұсыныстар келіп жатыр. Енді біздер ертең 27-ші қазан күні республикалық алқа отырысы болады. Жастар ресурстық орталықтарының арасында сол жерде біздер ұсыныс бергіміз келіп тұр. Енді белсенділігімізді көріп атсыздар, жастардың жетістіктерін көріп атсыздар. Біздің Батыс Қазақстан облысына да келесі жылы осы жас проекттің жаңағы мөлшерін көбейтсеңіздер деген сияқты ұсыным беру бағытында. Енді оларды да ең басты бағыт, ол жерде құны 1 миллион теңге жас проекттің. Енді 2019 жылы бұл жоба бізде облысымызда жүзеге асты. Ол кезде енді жастар жылы болғаннан кейін 150-ден астам жас грант иегері атанды. Енді биыл тек қана 8 жас. Басты бағыт осы әлеуметтік жобаларға көп көңіл бөлу керек болып тұр. Ол жерде енді осы көп балалы аналарға бағыт беру керекпіз, және жас отбасыларға бағыт беру керекпіз. Соларға белгілі бір әлеуметтік бағыттағы жобаларда көп басымдылықтар беріліп отыр. Осындай жаңағы жобаларымыз бар. Енді сонымен қатар енді алдағы уақытта жыл үздігі байқауына да дайындалып жатырмыз. Бұл енді Батыс Қазақстан облысының жастарының еңбегінің ақталатын күні, жылдың үздіктерін анықтайтын күн жыл сайын ұйымдастырылады дәстүрлі түрде. Тек қана 2022 жылы болмай қалды. Ол да белгілі бір себептер бар. Және осы 2023 жылы, осы желтоқсан айына оны жоспарлап отырмыз. Биылғы жылы жыл үздігі байқауының ережесінде қандай бір өзгешеліктер бар ма? Енді аталымдар қосылды. Ол жерде енді нақты айтсаңыз, қандай аталымдар қосылып жатыр? Бізде үздік оқытушы және үздік жас дәрігер дегендер жыл сайын беріп жүрді, жас шақсы деген сияқты. Олардың қасына жыл жаңалығы биыл ерекше болу керек, себебі жыл сайын әрине жыл жаңалығы болады. Көбінесе біздер мәдениет тарапынан қараймыз да жаңалықты. А биыл осы жастардың арасында біздің республикалық халықаралық деңгейдегі көрініп жүрген жастарымызға мән бергіміз келіп отыр. Енді қазір байқасаңыз, жалпы жастарымыз өздері әлеуметтік желіде белсенділік танытып, көптеген қайырымдылық жұмыстар жүргізіп жатыр. Мысалы, қарапайым әлемдік деңгейдегі анау қара бетперделі адам дейтін, мысалы әлемдік деңгейдегі челлендж ғой ол жүргізіліп жатқан. Ал соның өзі біздің облыстан шығу шынына керек өте мақтанышқа болады. Ол жігіт енді тек қана біздің облысымыз емес, республикалық деңгейде де осы қайырымдылық жұмыстарды жасап жүр. Ол кісі 2021-де жыл жаңалығы аталымын алған болатын. 23-те біз сондай бағыттағы жалпы осы қоғамның дамуына өз үлесін қосып жүрген жастарға назар аударатын боламыз. Тамаша. Қазақпыз. Талайсындар өтті бастан, ұяттан елемеспіз бетті басқан кешегі бабалардың ерліктерін бүгінгі ұрпақтары етті тастан деп ойымызды өлеңмен ары қарай өріп отырайық. Және өздеріңіз айтқандай жайық жастары қашанда белсенді. Соның ішінде аудандарға тоқталатын болсақ, әсіресе қай аудандардағы жұмыс көңілдеріңізден шығады? Қай аудандарда тыңнан түрен салып жатыр? Мына бастаңғы деген жобаны да көріп қалып жатырмыз әлеуметтік желіден. Осы орайдағы аудандардағы ресурстық орталықтардың жұмысы жөнінде не айтар едіңіз? Енді аудандағы ресурстық орталықтардың қай қайсысын да алатын болсақ, қазір бәрі де белсенді жұмыс атқарып жатыр.
Мына бул жерде эң биринчи маселе кадрлык, жагы кадрды устап калуу маселеси бол биздерде. Азыр деген кадрлар тапшы, жаштар деген жумушка келет. Ону мен энди әлеуметтік жағдайға қарайт бірінші. Иә, ең бірінші жалақыға қарайт. Жалақының аздығына байланысты жұмыс басқа жұмыс ор кетіп қалып жатады. Енді біздер қолымыздан келгенше қазір сол мәселені енді сөйлесіп, көтеріп, қайғай жерде де айтып жатырмыз енді. Бірақ та жастар өте белсенді қазір. Аудандағы жастар қазір деген бұрын мысалға мобилография жаңа тек осы қалада болса, қазір аудан орталықтарында да әр орталықта қазір мобилографтар бар. Олардың қазір качество деп айтады ғой. Сапаның әр видеоның өзі бізге келетін мысалы сапасы жақсы болып келеді. Одан да басқа енді жастар ресурстық орталығы көп жұмыстар атқарып жатыр ғой қазір. Жастармен тығыз байланыс жұмыс жасап жатыр. Енді біздерде ең биылғы ең бірінші жоба бастаған Ақжайық ауданы, яғни Ақжайық жастары бастаңғы деген жобаны ең бірінші олар бастады. Бұл жерде ұлттық жаңағы дәстүрімізді әрмен қарай насихаттап ұмтылып бара жатырған дәстүрлерімізді жаңағы жастарға әрмен қарай түсіндіріп жаңағы көрсетіп жатыр. Енді бастаңғы жобасын Ақжайық ауданы бастады, одан кейін Бәйтерек ауданы ары қарай жалғап алып кетті. Бөрлі ауданы жасап жатыр, Шыңғырлау ауданы жасады, енді Қаратөбе ауданы жасайды, бұйыртса ертең. Сол жоба енді мен ойлаймын біздерге жастарға көптеген тәрбие береді, жаңағы біздің өзіміздің дәстүрімізді ары қарай дамытып, жастарға артымыздан еріп кеткен жастарға көрсете беруіміз керек деп ойлаймын. Облыс көлемін қамтыған Жайық жастары фестивалі жоғары деңгейде ұйымдастырылған болатын. Сол шарадан кейін көптеген адамдар тарапынан ұсыныс түсті. Неге біздер көбіне өнер тақырыбын аламыз? Неге жұмысшы жастарды қамтымаймыз деген сияқты сауалдарды жолдаған еді. Осыған қатысты жаңа өзіңіз айтып отырсыз, мемлекет басшысының өзі еңбек адамдарын қадірлеу керек деп айтты деп. Тыңнан жаңадан аталымдар шығарып, не болмаса байқаулар ұйымдастыру жоспарларыңызда бар ма? Тек қана еңбек адамдары қатысатын, жұмысшылар қатысатын деген сияқты. Бұл енді жастар ресурс орталығында арнайы жоба бар, еңбек кубогы деген. Сол бағытта футбол. Тек қана футбол емес, әртүрлі спорт, әртүрлі бағытта отбасылардың арасында, сол еңбек етіп жатқан семьялардың арасында, сонымен қатар әйел адамдардың арасында деген сияқты. Базарда жұмыс істейтін жұмысшылардың арасында. Олардың арасында. Сонымен қатар бізде республикалық ұйымдар жұмыс атқарады. Қазір қаламызда 5 республикалық ұйым бар. Солардың бірі мысалы жастар рухы, жастар қанаты, партия жанындағы, Аманат партиясы жанындағы. Олардың дүйсенбілік футбол дейтін өздерінің жобалары бар. Сол жұмысы жастарға арналған. Сонымен қатар енді ресурс орталықтың осы еңбек кубогы жыл сайын барлық 12 ауданда, қалада, облыс көлемінде аталып өтеді. Енді жалпы еңбек адамы шынына керек ол біздің тәуелсіздігіміздің табысын нығайтатын адамдар ғой. Шынына керек оларды бағалау керек біз. Біз әркез оларды ешқашан ойдан шығармаймыз. Біздер мысалы жастар ресурс орталығының 3 деңгейде жұмыс атқарамыз. Осыған дейін де барлық бағдарламаларды айтып жүреміз. Жалпы енді заң бойынша 14 пен 35 жас аралығы. Олардың барлығына бірдей жоба, бірдей не жасау мүмкін емес. Жаңа спартакиада аясынан туып кетіп жатыр ғой. Мысалы 14 пен 18 жас аралығында ол мектеп оқушылары. Оларға арнайы өздерінің бөлек шаралары бар. Яғни зияткерлік байқаулар, жас ерекшеліктеріне байланысты кездесулер. Бүгін мысалы Адал ұрпақ дейтін біздің білім басқармасымен бірлесіп жасаған жаңағы форумымыз өтті. Ол жерде еріктілер клубы дамыту керек Адал ұрпақ бағыты бойынша. Және де сонымен қатар олардың арасында өздерінің мектеп кубогы дейтін жаңағы шаралары бар. Спорттық болсын, мәдени болсын деген сияқты. Яғни мектепте жұмыс жүріп жатыр. Сонымен қатар олардың басты ұйымдары ол Жасылан ұйымы. Көптеген оқушыларды біз олардың қатарына қосу керекпіз. Себебі әрбір жаңағы қазіргі болсын, болашақ ұрпақтың алдында біздің перзенттік парызымыз осы егемендікті сақтап, оларға осы елдікті соңына дейін жеткізіп беру керекпіз деген сияқты. Ал осы
Оған жұмыстану үшін біз бірінші мектеп оқушыларымыз жұмыс жасау керекпіз. Ол жердегі кездесулерді, ол жерлерге апарып жетістік жолы, яғни облысымыздағы еңбегі сіңген ардагерлеріміз болсын, спортшыларымыз болсын, мәдениет саласының үздіктері болсын, соларды апарып жаңағы жетістік жолы дейтін жобаларымыз бар. Ал енді содан екінші деңгейіміз ол біздің студенттеріміз, яғни 18 мен 24 жас аралығындағы, оның ішінде магистранттар да бар деген сияқты. Олармен де жұмыс атқарып жатырмыз. Жаңағы жайық жастары жобасы ол жаңағы 14 пен 35 жасты түгел қамтыса, студенттерге біздер осы көктем айында Орал жастары осы фестивалін ұйымдастырған болатынбыз. Ол жерде де жүлде қорлары осы жайық жастарымен бірдей болды. 2 миллион 500 мың теңге. Оның барлығы осы демеушілердің қолдауының арқасында жүзеге асып жатқан жобалар. Және сонымен қатар кеше ғана арнаулы оқу орындарының арасында себебі спартакиада өтті. Себебі студенттердің енді кішкене біз үшін барлығы бірдей, бірақ олар өздері келген кезде жоғары оқу орындарымен жаңа жарысқан кезде көбінесе арнаулы оқу орындары нәтижеге жете алмай қалып жатады. 4-5 орындар алып қалып жатады деген сияқты. Соны жаңа ескере отырып біздер биыл спорттық сайысты осы тек қана арнаулы оқу орындарының арасында өткіздік. Кеше форумда да жастар жалыны деген тақырыпта өтті. Соны марапаттаған болатынбыз. Бірінші орынды Жаханша Досмұхамбетов атындағы педагогикалық колледж алды. Екінші орынды ГУМТЕХ алды, гуманитарлық технологиялық колледжі. Үшінші орынды қай колледж алды? Үшінші орынды сол осы облыстағы 24 арнаулы оқу орындарының арасында болды. Енді ал жоғарғы жаңағы осы 24-тен кейінгі 3-ші деңгейдегі жастармен олардың басты мәселесі шынына керек қазір шарада емес, үйдегі отбасылық мәселелер, яғни тұрғын үй мәселесі, сонымен қатар жұмыспен қамту мәселесі деген сияқты. Олардың да қазір өзі балаларға деген көңіл, өздерінің отбасындағы көңіл күйлерін жаңа жақсарту. Осы бағытта енді біздер тұрғын үй мәселесін көтеріп жүрік қой, мәселе қылып біздің қоғамдық кеңесте де, облыстық мәслихат депутаттарына да жаңа есептік кездесулерімізде осы мәселені айтамыз. Ең бірінші осы тұрғын үй мәселесін шешіп берейікші жастарға. Сол бағытта енді осы жылдың соңына дейін деп жоспарлағанбыз, бірақ та осы облыстық жаңағы кеңестің шешімімен келесі жылдан бастап осы жайық жастары тұрғын үй бағдарламасы жүзеге асатын болады. Келіп түскен сауалды оқиын. Жастардың кәсіпкерлікпен айналысуына үкімет тарапынан қолдау несиелер берілуде. Алайда көпшілігі жасанды фиктивті істер ашып, несие ақшасын басқа бағытқа жұмсайды дейді. Яғни аталған несие ақша мақсатына сай емес, қайтарымсыз жұмсалуда. Жастар кәсіпкерлігін дамыту ісі неге әлі де ақсап тұр? Бақылау бар ма? Әлде тек санға көңіл бөліне ме дейді? Енді сұрақ түсінікті ғой. Иә, сұрақ түсінікті. Осыған дейін шынына керек көрерменнің сұрағы бойынша қайтарымсыз гранттар берілді. Жаңа айттық қой, жас проект жобасы мысалы 1 миллион теңге қайтарымсыз грант. Және де тұрғындарды әлеуметтік қамтамасыз ету орталығының тарапынан 1 миллион 200 мың тарапынан гранттар бөлінді. Бұл бағытта енді арнайы комиссиялар болады. Сол комиссиялар қарайды. Ол жерден қандай жобалар қазір актуалды және қандай жобалардың өміршең екенін, ары қарай жалғасып кететінін деген сияқты. Енді шынына керек, ана жас проект жобасы жүзеге асқан кезде енді 1 миллион теңге әрине қазір кәсіп бастап кетуге, кәсіп айналдырып кетуге кішкене аз мөлшер ғой, бірақ сонда да осы жастарымыз соны жүзеге асырып, қазір енді анализдер жүргізген кезде оның тек қана 10% жұмыс жасап жатыр. Қалған барлығы жабылып, сол жерде ары қарай жалғаспай немесе басқа бағытқа кетіп қалған жаңағы жастар болды. Енді биылғы трендтағы ол не? Жастарға көбінесе 2.5%-бен төменгі мөлшердегі жаңағы кредит несие беру бағытында жұмыстар жүргізілді. Енді қала бойынша айтып кетейін. Қала бойынша негізі жоспарлы түрде 46 несие беру жоспарланған болатын. Енді оған да жаңағы жастардың қызығушылығы, жастардың осы кәсіп бастауға деген ниеттері өте жоғары болды. Сол 50 грантқа дейін, 50 несиеге беруге дейін біздер сол орталықпен келісіп жаңағы жастарымыз өткен болатын. Ол жерде енді 5 миллионға дейін жаңағы жобаларды жүзеге асыру бойынша. Ал тексеріс бағыты бойынша енді оның арнайы өздерінің нелері бар, органдары, қадағалайтын орталықтары бар,
мекемелер бар, солар жүзеге асат. Бірақ та жақсы жобаларды осы жастардың арасында кең насихаттау мақсатында біздер оларды енді көбінесе біз енді біздің орталық, ол жастар орталығы көп нәрселер шынына керек арнайы өзінің біздің жұмысымызбен қоса арнайы кәм жоғары қалай тоғылады уровеньдер жоғары мекемелер бар. Ол біз тек қана осы ақпараттандыру жастарды ақпаратты талдау деген сөз сұрайды ол көпшілік. Иә, талдайтын боласыз. Иә, ақпарат беру, оларды жастардың арасында кең насихаттау жаңағыдай сол бағыттарды жүзеге асырамыз. Жақсы. Осыған қатысты алып қосарыңыз бар ма? Облыс көлемінде енді қандай жұмыстар жасалды? Жаңа Дулат айтып өтті ғой, жалпы 2,5%-мен қазір несие беріп жатыр деп. Енді ауылдық жерлерде қазір жастар көп жаңағы құжат тапсырылып, соған жұмыстанып жатыр. Енді қазір облыс бойынша 200-дің үстінде шатаспасам жастар алып жатыр. Енді көбіне келетін қазір деген залог дейді ғой. Кепіл, иә. Сол кейбір жаңағы жастарда сол залогтың болмауы қалуы, я болмаса жаңағы оценка жасаған кезде көп жаңағы шығармай қалуы, сондай-сондай мәселелер бар. Бірақ та енді көп жастарымыз қазір сол несиелерді алып, арғай жұмыстарын жалғастырып жатыр. Жастардың көптен көтеріп жүрген өзекті мәселелерінің бірі жұмыспен қамтуға қатысты. Осы орайда да бос орындар жәрмеңкесі қаламызда, облысымызда жылына бірнеше рет өткізіледі ғой. Нақты нәтижелер бар ма? Енді жаңа айттық қой, біздің облысымызда жұмыспен қамту орталығы бар, басқарма бар. Біз жастар орталығымыз. Біздің қолымыздан келетін осылай жастарды кең жаңа ақпараттандыру. Жаңа бос жұмыс орындар жәрмеңкесі 90 сайын өтеді. Біздер жылдың басында арнайы салалармен өткіздік. Яғни кафе, ресторандардағы аспашы, әкімшілік, жаңағы кіші қызметкерлер, күзетші дейтін сияқты жұмыс сол бағытта ұсынған болатынбыз. Содан кейін біздер құрылымдық бөлімдерге кеттік. Яғни полицияда, төтенше жағдайларда соларға вакансиялар жарияланды, арнайы соларға жүргіздік. Сонымен қатар енді олардың барлығы біздер осы жастар мәдениет үйлерінде болып жүрді. Енді күн жақсы болғаннан кейін көктемгі кездерде біздер адамдар көп шоғырланған қоғамдық жерлерде жүргізген болатынбыз. Көбінесе енді бізде қазір қаламызда үш оқу орнында педагогикалық бағытта мамандарды дайындайды. Көбінесе бізден жастардың сұрайтыны осы педагогика бағытындағы вакансияларды көптеп салу жөнінде, оларды шығару деген сияқты. Енді олардың да өздерінің жаңағы массовый вакансиялары ол бізде шілде, тамыз айларында жүзеге асады. Себебі барлығы еңбек жаңа оқу жылының алдында, жаңа оқу жылының алдында жүзеге асады. Ал студенттер көбінесе жаңағы нені маусым айында, шілденің басында диплом алып алады да, сол жерлерде кішкене ажиотаждар болып қалып жатады. Ал бірақ содан кейін жаңағы оларға арнайы жаңағы бос жұмыс орнында жәрмеңкесін жүзеге асырамыз. Енді мекеменің біздер осыған дейінгі осы қазан айына дейін тұрақты түрде 500-ден аса жасты жұмысқа орналастырдық. Ол жеке жаңағы кәсіпкерлермен жұмыс жасадық. Және мемлекеттік мекемелердегі бос орындарды жастарға жаңа қарап бірге соларды жүзеге асырған болатынбыз. Енді жастар орталығы үшін енді бұл көрсеткіш әрине жоғары емес, орташа деңгейде, бірақ та өз күшімізбен осындай жұмыстарды біздер жүзеге асырып жатырық. Енді тек қана бос жұмыс орындары жәрмеңкесі емес, сонымен қатар болашағың өз қолында soft skills дейтін жобаларымыз бар, жастар тәжірибесі бар. Ол енді мемлекеттік бағдарламалар. Жастар тәжірибесі қала бойынша қазір 500 квота беріліп тұр. Қазір 350 жас орналасты. Жоғары жобалардың бірі. Иә, ол деген өте жақсы мемлекеттік бағдарлама, жастарға үлкен қолдау. Бір жыл бойы тәжірибеден өтеді. Жалақысы қазіргі шынына керек біздің орталықтың мамандарымен тең-бе-тең, ондай айырмашылық жоқ. Олар да маман ретінде жүреді. Қазір үйренуге мүмкіндік бар, бір жылдың ішінде. Ынтасы бар адамға. Бұл сосын тек қана мемлекет, көбі ойлайды, жастар тәжірибесі деген тек қана мемлекеттік мекемелерден өту керек деп. Жоқ, қазір шынына керек жеке кәсіпкерлерге де біздер
жиберип жатırmız жанагына. Мен менеджмент мамандыгы, экономист мамандыктары, құқық, юрист мамандыктары бизде көп қой енді жастардың бітіріп атқан. Соларды және құрылыс компанияларына да біз жанағы жастарды жиберип жатırmız. Себебі қазіргі мына Арнаулы оқу орнындағы студент жастар енді көбінесе техникалық мамандықтарды бітіргендер вақтылық жұмыстарды сұрайды. А біздер осы жаңағы тәжірибені жинақтау арқылы сіздер сол жұмыстарға бара аласыздар деп өз нелеріміз айтып отық. Сонымен қатар алғашқы жұмыс орны дейтін бар. Оған бізде қала бойынша 40 квота бөлініп тұр. Қазір 26 жас сол бағытта жұмыс жасап жатыр. Олардың барлығы бір жыл бойы өтіп шығады. Емін еркін түрде өзін стаж жинауға, сол коллективке жаңа үйрену, қоғаммен жұмыс жасау деген сияқты. Сол бағытта жүргізіп жатыр. Және де қоғамдық жұмыс дейтін бағдарлама бар. Бұл жаз айындағы студент жастарға өте зор септігін, көп көмегін тигізді. Бұл жерде енді көбінесе осы қайырымдылық, волонтерлық бағытта жүр ғой. Қазір жастарымыз сол волонтер жастарды біз қамтыған болатынбыз. Енді сонымен қатар енді өзіңіз білесіз, жасыл ел бағдарламасы да жастардың арасында трендтағы мемлекеттік бағдарламалардың бірі. Сонымен қатар студенттік құрылыс жасағы. Енді жасыл ел бағыты бойынша қала бойынша бізде 300-ден астам жас жұмыс атқарды. Студент жастар, ал студенттік құрылыс жасағында 140-тан астам жас жұмыс атқарған болатын. Енді орташа жалақысы жасыл елде 90 мыңнан болса, ал деде студенттік құрылыс жасағында 110 мыңнан жоғары болған болатын. Ол енді студент жастың өзінің ынтасына, ары қарай жаңа жұмысты атқаруына байланысты болды. Келіп түскен тағы бір сауал бар екен. Вақты жұмысында соның ішінде көршілес елде ақша тауып жүрген жастарымыз сіздердің есептеріңізге кіре ме дейді. Ол жастармен жұмыс қалай жүруде? Ешкімге шектеу қоя алмаймыз ғой. Әркімнің өз таңдауы бар. Енді қалай тоғалады? Біздерде есеп жүргізіледі шетелде оқып жатқан студенттерге. Біздер осыған дейін қай бағытта да болсын жаңа есеп жүргіздік шетелде оқып жатқан. Болашақ бағдарламасынан бөлек еркін форматта өзі жаңа гранттар ұтып алып барып жатқандар бар, және де ақылы оқуда шетелде оқып жатқандар бар. Ал енді жұмыс жасаушы жастар бойынша ол енді еңбек инспекциясының несінде, деңгейінде ол бағытта да түсінеміз. Олардың да жалақы бағытында кеткен жастар ғой енді. Әлеуметтік жағдайында түзеймдеп кеткендер ғой көпшілігі. Бір оқиға айтып берейін. Бір жас сол жаңа шетелде жұмыс жасап, жасауға кетеді. Жасауға кеткенде жаңа бастапқы 2 ай бойы жаңа жоғары жалақы алып, соңғы жаңа осы 3-4 айда белгілі бір қиындықтарға тап болып, осы орталыққа жүгініп, соның шекаралық немен қызмет атқарып, сондай бір жұмыста бір жағдай болатын. Енді ешкімге шектеу қоймаймыз, жаңа сөз басында айтқандай, бірақ та жаңағы осы саны бойынша, олардың қай елдерде жүргені бойынша арнайы мемлекеттік органдар бар, солар жұмыс жасап жатыр. Тікелей эфирдің тәмамдалуына 2 минуттай уақыт қалған екен. Көрермендерге айтарларыңыз болса, мархабат, қысқа нұсқа түйіндеп өтсеңіздер. Енді тағы да барша көрермендерімізді Жайық жастарының атынан республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Енді жаңа қысқаша біздер ақпарат беру өттік қой. Жалпы жастар ресурстық орталықтары қандай бағытта жұмыс жасайды деген сияқты. Біздер енді әрқашанда әрқайсысымен жаңағы әр жаспен жұмыс жасауға әрқашанда дайынбыз. Есігіміз әрқашанда ашық. Қазір жаңа айттық, аудан орталықтарында да бар, жаңағы қалада бар, облыстық бар. Жаңа жастар ресурсы орталығы қандай да енді жастарға қатысты мәселелер болатын болса, біз жұмыстануға дайынбыз. Қаладағы мекенжайды айта кетсеңіз. Қаламыздағы мекенжай Хамит Жорин көшесі 116, құрылыс басқармасының ғимаратында орналасқан. Жастар ресурсы орталығы барлық әлеуметтік желіде 24/7 жұмыс жасап жатырмыз. Шақыртуымызды қабыл алып, арнайы келгендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Жұмыстарыңыз жемісті жүре берсін. Құрметті көрермен, бағдарламамызға бөлінген эфир уақыты осымен тәмам. Келесі кездескенше болыңыздар аман.